Халқаралық кредит берушілер төлем алуды тоқтата тұрулары керек. Біріккен ұлттар ұйымының онлайн конференциясында теңізге шығатын жолы жоқ елдер тобының төрағасы ретінде сөйлеген Қасым Жомарт Тоқаев осылай деді. Президенттің пайымдауынша пандемия кезінде әсіресе дамушы мемлекеттерге қиын болмақ. Ал біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы болса, дүниежүзінің экономикасы 8,5 триллион долларға құлдырайды деп болжады. Тақырыпты тілшіміз тарқатып айтпа, қайырлы күн жалғас. Қаржылық борыштардан босатуға халықаралық банктер мен ұйымдар келісе қояр ма екен? Динамикасы қандай екен, көңіл көншіте ме? Жалғас? Әрине, соңғы жылдары біресе азайып, біресе көбейіп, қарызымыз құбылмалы күйде отырған. Ал жалпы кең көлемді алып қарайтын болсақ, соңғы 18 жылда Қазақстанның сыртқы қарызы 12,5 есе өскен. Жалғас, менде де осыған қатысты біраз ақпарат бар, қазір таныстырып өтем, рахмет өзіңе.